Елімізде жалған 4 кол орталық бір уақытта жабылды. Киберқылмыспен күрес қызметкелер анықтағандай, интернет алаяқтар шетелге, соның ішінде Иран, Үндістан, Қытай, АқШ және Малайзия азаматтарына қоңырау шалған. Халықты алдаушылар оларда жоқ, инвестициялық мәміле жасауды сұнған. 47 шетел азаматы, сондай-ақ 5 Қазақстан тұрғын ұсталды. Олардың шетелге 2000-нан астам қоңырау шалған анықталды. Тінту барысында 1500-ден астам телефон, 57 ноутбук пен компьютер, 1000-нан астам сим-карта тәркіленді. Қазіргі уақытта ұсталғандардың қазақстандықтарға қатысты. Интернет алаяқтық жасағаны тексеріліп жатыр. Тергеу шаралары әлі жалғасады. Полицейлер тағы да азаматтарға белгісіз нөмірлерден бейне қоңырауларға жауап бермеуге, күдікті сілтемелер бойынша өтпеуге, сондай-ақ банк деректері ешкімге бермеуге кеңес береді. Егер сілтеме бойынша өтіп қойсаңыз, онда мессенджеріңізді қосылып тұрған басқа құрылғылардан ажыратыңыз. Жеке деректеріңізді, банк картасының жарамдылық мерзімін, CVV кодын ешкімге бермеңіздер. Күмәнді инвестициялық жобаларға ақша салмаңыздар. Инвестиция жасамас бұрын қор нарығын және жобаның өзін мұқият тексеріп алыңыздар. Телефоныңызға қосымшаларды орнату үшін тек қана ресми Apple Store немесе Play Market платформаларын пайдаланыңыздар. Өзіңізге және жеке ақпараттарыңызға мұқият болыңыздар.